Түмен облысында су тасқыны қаупы күшейіп барады. Мұнда толасы жаңбыр жауып, бүгін Есіл өзенінің деңгейі 12 метрден асты. Бұл бұрын соңды болмаған ахуал. Облыс арқылы өтетін Тобыл өзенінің де деңгейі көтеріліп жатыр. Мамандар 1 мамырға дейін жағдай жақсыра қоймас деп топшылап отыр. Ресейде су кірген үйлердің саны қазір 9,5 мыңға жуықтайды. Бұдан бөлек 26 мыңдай саяжайды су басқан.